және сонымен бірге ислам мәдениеті мен білімнің қолдау қоры құптаған ә, осы еліміздегі медреселерде оқылатын құран оқып үйренейік атты еңбектен бастаймыз иншалла бұл еңбек қазақстанда қол қолжетімді ә, иншалла сіздер алып алсаңыздар өте көркем керемет бір жаңағыдай еңбек иншалла бұл жерде қазақстан мұсылмандар діни басқармасының сараптау комиссиясы мақұлдағандығы жайында бізде мағлұмат береді құран оқып үйренейік атты еңбек алматыда ислам мәдениеті мен білімін қолдау қоры 2011 жылы басылып шығарылған кітап 104 беттен тұра деген. жақсы алғы сөз жалпы айтқанда біз бұл кітаптың алғы сөздерінің бәрін оқып отырмаймыз иншалла сіздердің қолдарыңызда бұл кітап болса сол алғы сөздерді оқып алайық иншалла солардың ішіндегі ең бір мына жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның несі бар хадисі ә, сен сенсіздердің ең жақсыларыңыз құранды үйренгендеріңіз және үйреткендеріңіз деген ә, сондықтан да бұл ислам ә, жаңағыдай ә, сонау ислам дінінде бұл қасиет кітапты үйрену де оны өзгелерге үйрету де өте үлкен орынды алатындығы жайында айтып жалпы құран жайында бізге алғы сөзде не береді мағлұматтар береді сонымен бірге мына жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламң хадисінде құранды оқыса өзара талқыласа деген сөздер қолданылған ә, демек құранды оқып соның оның ішіндегі мән мағыналарын үйреніп және сонымен бірге оны қалай оқу керек екенін бәрін үйренунің да екен артық екендігі және сонымен бірге жыл сайын рамазан айында жәбәіл періштенің де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи түсіп екеуі отырып осы құранды үйреніп үйреткендігі жайында мағлұматтар келген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам иатикафта отыратындығын білесіздер барлықтарыңыз сол жаңағыдай иятикафта отырған кезде сол құранды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға жәбірйіл алейхисалам не қылатын болған үйрететін болған ұстаз бен шәкірт сияқты яғни бұл құранды жаңағыдай оқудың қалай болатындығы және аяттардың қайсысы қайсы, қайсы аяттық екендігі қай сүренікі екендігі жайында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалама үйрететін болған жақсы сол сияқты ә, мағлұматтар беріледі бұл жерде сосын кіріспе кіріспеде де сол аллах тағала мақтаулар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салауаттар айтылады Пай, аллах тағаланың құран кәрімдегі осы құранға қатысты ә, бірнеше жаңадай хадис ә, аяттар келтіреді мін со, сол бір аяттардың бірінде расында сендерге Аллах тарапынан нұр және ашық кітап келді сол арқылы Аллах өзінің разылығына ілескендерді амандық жолдарына салады және өз нұсқауларымен оларды қараңғылықтан нұрға шығарады әрі тура жолға салады дейді тағы да бір аятта және саған барлық нәрсені баян етіп беруші тура жол рахым мұсылмандар үшін қуанышты хабар болған кітапты құранды түсірдік деп алла субханала тағала осы құранның ә, біздерге жаңдай, біздер үшін осы адамзат баласы үшін ә, орнын айтып кетіп жатыр мынаны қарасақ мәселен алғашқы аятында расында сендерге Аллах тарапынан нұр яғни yani құрани кәрім ол не бар екен бізге оның ішінде нұр яғни yani түрлі түрлі қараңғылықтардан шығатын Ә, жаңағыдай ә, аллах тағаланың жолына апаратын алланың разылығына алып баратын бұл өмір ол өмірлік ол өмірлік жолымызды нұрландыратын нұр екендігі және сонымен бірге ашық баян болған кітап екендігі міне қараңыз аллах тағала сол арқылы аллаһ өзінің разылығына ілескендерді амандық жолдарына салатындығы яғни хидаят жолы екендігі және сонымен бірге өз нұсқауларымен оларды қараңғылықтан нұрға шығаратындығы жайында не беріп жатыр мағлұмат беріп жатыр және сонымен бірге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ә, құран оқығандығы жай ә, құранды үйреніп үйрету жайындағы хадистер келтіріледі мына жерде абдулакел хадисте ә, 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 құран иесіне яғни құран оқып жаттаған адам ә, былай делінеді дейді қиямет күнінде оқы және жоғарыла төрлет оқы дүниеде қалай оқыған болсаң дәл солай оқы расында сенің орның ең ақырғы оқылатын аятта деп қияметте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи құран иесінің дәрежесі сол өзінің оқыған құранының өзінің жаттаған құранының қай жерге барып тоқтаса сол жерге шейін болатындығы жайында неғылған айтқан екен тағы бір хадисте мына жерде абдуллаиасуд келген хадисте кімде кім құранды сүйсе яғни жақсы көрсе аллах пен елшісі де ол адамды сүйеді кімде кім аллах пен елшісінің сүйіктісі болуды қаласа онда өзінің құранды қаншалықты сүйгендігіне қарасын деген неге келген пайғамбарымыз саллаллаху алейхм хадисі яғни бұл құранға деген махаббат біздің аллаға және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи деген махаббатымызды білдіреді екен сонымен бірге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның басқа бір хадистерінде құранды оқыңдар ол қиямет күні иесіне шапағат етеді деген хадис келтірілген сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи васаламның бірнеше хадистерін неқылған жаңағыдай келтірген айша анамыз рн хадисте мына жерде құранды шебер оқуға машықтанған және құранды жазуға тағайындалған мәртебелі періштелермен бірге болады ал құранды оқығанда кекештеніп қиналса екі сауап алады деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисін айша анамыз разиаллаун жеткізіп жатыр яғни құранды оқушы адам құранды шебер оқушы адам тура періштелер сол құранға тағайындалған періштелердің дәрежесімен бірдей болатындығы және сонымен бірге мәселен біз секілді араб емес болған өзге ә, қазақ не болмаса басқа тіл әжам болған кісілер міне осы құранды оқыған кездегі қиыншылық көрген қиыншылығы алла субханла тағала тарапынан бізге екі есе сауап беретіндігі жайында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам бізге сүйінші хабарлар айтып отыр сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху лейхи васалам келтірген енді құран құранды оқып үйрену және оның үйретудің маңыздылығы және ол құран үйретудің болғанда ол тек қана біз жаңағыдай құранды оқу ғана емес оның ішіндегі нәрселерге де мән беру оның ішіндегі тәжби ережелері бар сонымен бірге үкімдері бар оның бәріне үйреніп үйретудің маңыздылығы алла субханала тағала құранда уа пайғамбар саған раббың тарапынан түсірілген нәрсені жеткіз егер бұны істемесең онда елшілікті жеткізбеген боласың деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи отыр ескертіп отыр яғни бұл құранның алла субхан тағала тарапынан түскен кітапты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өзіне яғни момын мұсылмандарға жеткізуді неғылп отыр аллах тағала міндеттеп отыр сонымен де қатар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадистерінде сендердің жақсыларың құранды үйреніп оны үйреткендерің десе кеудесінде құраннан еш нәрсе болмаған адам ә, қаңырап тұрған үйге ұқсайды деген хадистері арқылы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам құранның үйреніп үйретудің маңыздылығын айтып жатыр мына жерде осы құран мен құранды оқу мен ә, тыңдаудың әдептіліктері жайында бірнеше әдептер берген Бұна біріншісі мүмкіндігі барынша құбылағары қарай бет құрып отыру екіншісі құран оқудың ұқу алдында құрмет әрі тазалық ниетімен мисуақ қолдану яғни ауыз қуысын тазалау үшіншісі ә, дәретті болу міндетті түрде дегенде бұл жерде құранды ұстау үшін міндетті түрде оқу үшін ол мұстахаб дүние төртіншісі киімі мен дене мүшелері таза болуы бесіншісі құран сөздерінің мағыналарын түсінген жағдайда ой жүгіртіп терең ойланып отыру яғни оқыған кезде тәртел дейді ғой жалпы айтқанда ойланып ой жүгіртіп оқу алтыншысы бір ықыласты ә, бар ықыласты тек құранға арнап өзге нәрселерге назар аудармау сол құран оқып жатқан кезде бүкіл ойын бүкіл жан дүниесі сол құранға арнап отыру жетіншісі шамасы келгенше ырғақты сақтап әуенін келтіріп әдемілеп оқу алайда әндетіп кетуден сақ болу керек яғни құран оқыған кезде құранның өзінің әріптерін махражбен шығарып сосатын жерлерін созып тоқтайтын жерлерінде тоқтау оқитын болса өзіне лайықты бір әуен шығады бірақ ол деген сөз мынау жаңағыдай музыканттар сияқты қазіргі таңдағы кейбір адамдардың істеп жүрген сияқты жаңағыдай ән сияқты ноталарға салып кетпеу керек олай істеуге болмайды сегізіншісі құранды оқығанда көңіл күйді бөлетін нәрселерге қарауға күлуге және өзге де әдептілікке сай емес әрекеттерге баруға болмайды міне осылайша бізге сегіз түрлі құранның несін жаңағыдай әдептерін сақ әдептерін, әдептерін бізге не отыр айтып отыр сонымен бірге құранды -да оқу тәсілі және тәжбит ілімінің тарихы жайында кішкене мағлұматтар берген яғни yani, ә, құранды тәртіппен өлшеммен оқы деген алла субханаа тағаланың құрандағы аяты яғни yani, тәртіппен оқу деген мағынасына яғни yani, оқу деген мағынасына ой жүгіртуді әріптер дұрыс айтуды созатын жуан жіңішке ашық анық оқылатын ә, жерлерге көңіл болу арнайы ережелерді сақтай отырып оқу дегенді білдіреді уа құрана дегендегі сияқты яғни ә, құран оқу деген сөз ол тек қана өзіміздің ә, жаттап алған ә, не дейді әрбір халық өзінің несі бар ғой ә, дауыстары ә, не болмаса өздері біздер қазақша оқыды деп жатамыз не болмаса әрбір ұлттар өздерінің диалекттері бар соған алып бармастан сол құранның ә, әріптерін сақтап әрекеттерін сақтап махраждарын сақтап оқуды алла субханала тағала бізге не қылған екен ә, бұйырған екен сонымен қатар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның хадисі ә, ә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламның ә, жаңағыдай құран оқығандығы жайындағы бірнеше бір әсерлерді келтіреді әнаси малик разиаллаху анху былай деген екен дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассаламның құран оқуы қандай еді деп сұралғанда ол созып оқитын деп бисмиллаһир рахманир деп созып оқыды дейді яғни бисмиллаһи деп созды бисмилляһир рахман деген сияқты ар рахманды созды және ар рахимді созды деп айтты дейді яғни тәртіл қылып оқыды сонымен бірге құран оқу тәсілін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи асаламға білеміз жабрийіл алейхи ең yani, алғаш пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға үйреткен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи асаламның құрандағы ұстазы ол кім болған ол әлбетте Алейхи Салам болған сонымен бірге пайғамбарымыз салаллаху алейхи Салам абдулла ибн масудтың намазда құран оқығанын естіп кімде кім кімде кімді құран түскендей оқылуы қуандыратын болса ибн ұммы яғни yani абдулла ибн масудтың қирағатымен оқу тәсілімен оқысын деп не қылған екен айтқан екен сонымен бірге ә, құранды ә, кейбір кісілерге пайғамбарымыз кей пайғамбарымыз сал сахабаларының ішінде кейбір кісілер құранды арнайы өмірін құранға арнаған міне сол арнайы өмірін құранға арнаған кісілерге пайғамбарымыз саллаллаху ә, алейхи уассалам басқа сахабалар басқа кісілердің солардан тәлим алуы жайында ә, жаңағыдай ескертіп отырған міне сол бір топ сахабаларда кімдер бар уба ибн каб разиаллау анху абдулла ибн мас ралауанху сонымен бірге зейд ибн Сабит разияаллаху анху абу муса аль ашари разияллаху анху Усман ибн аффан разлау анху Али ибн Аби талиб разияллаху анху абу дарда разиаллаху анху муаз ибн джабал радияллаху анху тағы басқалар яғни бұл сахабалар ә, пайғамбар саллаллаху алейхи уасаламнаң құранды өте жақсы меңгерген сонымен бірге ә, жалпы айтқанда басқа кісілердің осы құран оқу жайындағы нелері ұстаздары яғни сахабалардың ішінде де арнайы өмірін міне осы жолға арналған кісілердің бірі кісілер пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде құранды төрт кісіден үйреніңдер абдулла ибн масудтан сәлимнен муаздан және убай ибн каабтан деп айтқан екен бұари хадисте енді сонымен бірге ә, осы құранды дұрыс оқу оның ережелерін сақтау пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның оқу сол сахабалардың оқығандай оқу және оның ішіндегі құран оқуға байланысты ережелерді сақтауға арналған жаңағыдай білімді біздер сол тәжвид білімі деп не қыламыз тәжбит білімі деп атаймыз жалпы осы жерде қысқаша тәжбит білімінің тарихы шоу тарихы жайында не қылады бізге мағлұматтар береді бұлар жалпы кіріспелер енді ә, бисмилляхи рахмани рахим деп сабағымыз яғни yani, басталады араб тілінде яғни жиырма сегіз әріп араб тілі жиырма сегіз әріптен тұрады жазумен қатар әріптердің дұрыс айтылуына да мұқият көңіл бөлуіміз керек Ө, сол жиырма сегіз әріпті бізге неғылып беріп жатыр айтып мынау әлиф бә тә тә жим حاء خا دل ذل را زا سين شين صاد ضاد ط ظا ضا, عين غين فا قاف كاف لام ميم نون һә я міне жалпы осы жиырма әріп міна төменде бір бізге не қылған енді араб тілінде қарасаңыздар тура бүкіл тіде тілдерде кейбір әріптер бәрінде бірдей болады мәселен бә тә дәл деген сияқты не болмаса кә ләм мим нун деген сияқты әріптер ол әлемдегі тілдердің көпшілігінде ішінде болады бірақ дегенмен арабтың тілінде өзіне лайықты қазақ тілінде болмаған кейбір әріптер бар солар мәселен сахау әріптер дейміз не болмаса ә, жаңағыдай ә, мәселен мына жерде бізге не берген мынандай нүктені әріптің төбесіне мәселен қарасаңыздар мынау ә, сә әріпінің астына не қойған нүкте қойған не болмаса һәнің астына нүкте қойған зәл әріпінің астына нүкте қойған сонымен бірге бізде Ә, міне осы әріптің астына нүкте қойған бұл нүкте не үшін десе сақауша немесе жіңішке дыбыста, дыбысталатын әріпті білдіреді дейді ал енді жоғарысына мынандай бір ә, белгі қойылған болса бұл жуан дыбысталатын әріптерді білдіреді жуан дыбысталатын нелерді әріптерді білдіреді екен сонымен бірге мынандай бір үтірше қоятын болса тамақтан шығатын айн әрібінің белгісін білдіреді екен жалпы айтқанда міне осындай бір кішкене ә, бұл кітапты не ғылған белгі қойған енді бисмиллахи рахмани рахим бірінші бөлім араб тілі әліппесі дейді яғни yani әліппе жайында үйренеміз ең бірінші сабақ харекеттер мен сукун дыбыс белгілері араб тілінде әріптердің дыбысталуы үшін арнайы белгілер қолданылады бұл белгілер харекет немесе қысқа дауысты білдіретін белгілер деп аталады харекеттер үшеу болады олар фатха кәсра домма яғни yani, осы үш харекет болады жалпы айтқанда арабтың тілінің әріпі бір бөлек міне сол әріпті ә, не қылады сөзге айналдыру үшін не болмаса әріпті қолдануымыз үшін айтуымыз үшін бізге міндетті түрде не керек болады харекет керек болады міне сол харекет арқылы әріп жаңағыдай не қылады жұмысқа яғни жұмысқа енеді деген сияқты мәселен біріншісі фатха фатха деп мынау әріптің үстіне қойылатын сызықшаға айтылады мынау әріптің үстіне қойылатын сызықшаға айтылады жуан әріптердің үстіне қойылса біздің сол фатхамыз яғни әміз не болмаса амыз жаңдай оның оға жақын яғни а мен оның ортасындағы бір дыбыс шығады яғни толығымен а болып кетпейді не болмаса толығымен о болып кетпейді ал жіңішке әріптің үстіне фатха қойылатын болса ол ә деген дыбыс шығарылады мәселен мына жерде қараңыз әдәбә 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 мына жерде дәруажә -же, дәруажә -же ро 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 әріпі жуан әріптілерге жатады жуан әріптілерге жатады егер де ол үстінде дамма және фатха келетін болса иншалла бұл тәжбиттің ережелерінде айтылады болашақта ә, сол, сол үшін де бұл жерде төбесінде фатха келсе оны біз ә қылып оқымаймыз мысалы мына жерде дәл әріпфі және джим әріпі бұлар ә, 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 жіңішке әріп болғаннан кейін фатха болса әбі оқылады бірақ ро әріпі бұл жуан да жіңішке де оқылады қашан фатха болса жуан оқылады сонда да ро жә ро ро яғни ро емес және ра емес ро дәрожә деген сияқты мына жерде зә роә мына жерде уә зәә уә дегендей сияқты екінші белгіміз касра касра деп аталатын белгі бұл әріптің астына қойылатын сызықша и дыбысын білдіреді барлық әріпте бұл и дыбысын білдіреді мәселен Ариба. әрибә әрибә уәзиға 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 уәритә уәритә Дариба. дәрибә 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 дегендей сияқты үшіншісі дамма дамма деп дамма деп әріптің үстіне қойылатын үтір белгісін айтылады ол у дыбысын беріледі Дуриба.

үстінде неме, ә, әріптің үстінде немесе харекеттің жоқтығын сонымен қатар әріптің харекетсіз дыбысталуын білдіретін белгі Зиді зидә ән ән уду әрих әриһ дегендегі сияқты енді араб әріптері сөз басында ортасында және соңында мынау жазылуға бізге не неқылған мысал келтірген мәселен мына жерде ә, номермен белгілеген араб әріптері номерлері мынау жеке тұрған кезде көрінісі сөздің басындағы көрінісі сөздің ортасындағы көрінісі сөздің соңындағы көрінісі мынау біздің әлифыміз көріністері мынау біздің бәміз көріністері тәміз, тәміз джим, حا خا دل ذل راء زا سين شين ضاد طا ظا عين غين قاف كف لم ميم نون ها واو يا бірінші қатарда сөздің басындағы көріністері екінші қатарда сөздің ортасындағы көріністері үшінші қатарда сөздің соңындағы көріністері жақсы енді бұл жерде тағы да бір айтылып кететін нәрсе мәселен мына жерде бізде ә, нелер бар мәселен біздің әлифіміз жіңішке әріп бәміз ол да жіңішке әріп тә жіңішке әріп сә жіңішке әріп жим жіңішке әріп хә жіңішке әріп жіңішке әріптердің үстінде фатха келсе бағанағыдай айтқанымыздай әбі оқылады ал мына жерде хо әріпі бұл жуан әріп егер де бұл хо әріпінің төбесінде жаңағыдай фатқа келетін болса бұл хаб оқылмайды бәлкім хо яғни да емес ха да емес хо хо деп яғни yani, о мен аның ортасында оқылады дәл зәл әріпіміз бұл не жіңішке әріптер сол үшін фатха келгенде әб оқылады ро әріпіміз жуан әріп фатха болса жуан болады сол үшін робо оқылады мынау син шин әріптеріміз бұлар нелер жіңішке әріптер сол үшін әб оқылса мынау сот сонымен бірге Бот, то зо әріптері бұлар жуан әріптер бұлардың төбесіне фатха келген кезде ол а мен оның ортасында оқылады айнымыз жіңішке әріп ол фатха келген кезде а деп жаңағыдай әмен оқылады ғон жуан әріп болғандықтан фатха келген кезде ғо болып оқылады фә жіңішке әріп қоф жуан әріп сол үшін қа болып оқылады ал мына жаққа қарай кәф ләм мим нун һә уау я әріптер бұлардың барлығы жіңішке әріптер бұлардың үстінде фатха келген кезде әмен оқимыз енді бізге Ә, сандарды берген нөл ә, мына жақтан бастайық иә бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз нөл міне осы тоғыз сан ә, жаттап алсақ иншалла нұр үстіне нұр болады осымен біздің бірінші сабағымыз тәмм болды иншалла алла ақырымызды қайырлы қылсын келесі сабақтан бастап біз әріптердің дыбысталуына өтеміз иншалла سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفره واتوب اليه